басқа. Сен әкемізбен жақында ғана сөйлестің ғой, солай ма? Иә, yeah, сөйлестім. Мұнда күтпеген жағдай болды. Не болып қалды? Әкеміз ауруханада. Микроинфаркт. Не дейсің? Қазір бәрі жақсы. Әміржан аға бәрі жағдайын жасап жатыр. Тек сен біліп жүрсің деп хабарласып тұрмын. Бұл қашан болды сонда? Шамамен 3 сағат бұрын. Сайтан алғыр. Мен хабарласқан. Не дейсің? Ештеңе. Иә, сен телефон соққаннан кейін болған жағдай. Ермек, мен келем. Ермек, мүмкін мен қалармын осы. Өзім қалам дедім ғой. Ал сен балаларға бар. Сен еш ойымдамаш. Әкеміз сондай мықты адам. Білем. Бізді аяғымызға тұрғызу үшін әкемнің көрмеген жоқ. Иә. Көрде тұр. Бұл жолда жеңіп шық. Ең бастысы, жұмысына деген құлшынысын азайтса болды. Солай-солай ғой. Бірақ әкем бос отыра алмайды. Өзің білесің. Иә. Отбасының қамы деп үнем жүгіретті жүр. Мен осында қалам. Ермек, сен шаршадың ғой. Мен бәрібір түні бойы ұйықтай алмаймын. Ал сен алаңдамай үйге бар. Жарай ма? Мен таңертең келемін. Ермек, саламатлы. Кофе? Мен сұрттақ дейін ба? Жоқ. Негізі кофе саған. Екіншісін Әміржан ағаға барып бер. Жақсы. Айтпақшы, Ермек, саламатлы. Автотұрақта жаныма бір көлік келіп тоқтады. Байқығаным, сол көлік соңымыздан 3 күн бойы қалмай келе жатыр. Сізге бұған дейін ол көзім жетпеген соң айтпаған ем. Мүмкін қажетті органдарға хабарласамыз? Сұр БМВ ма? Демек, сізде байқыған екен сол? Бірінші күні ақ байқығам. Ең не істейміз? Бұрынғысы білмегенде жүре бер. Бірақ абай бол. Жарайды. Әміржан аға, кофе? Жоқ, рахмет. Ермек, ояндың ба? Әкемнің жағдайы қалай? Саламаттың оянғанына 10 минуттай болды. Әкеме барсам бола ма? Бара ғой, Ермек. Болды, болды, балам. Болды. Қатты уайымдаттыңыз ғой, әке. Иә. Шүкір, тірімін ғой. Ә.
Денім сау. Енді бәрі артта қалды. Сондықтан уайымдайтын ештеңе жоқ. Әміржан аға да тура осылай дейді. Әмір қашанда турасын айтады. Дегенмен дәл осылай аяғымнан шалады деп ойлаған жоқпын. Әй, ұзақ ғұмыр сүресіз әке. Кездесуін қалай өтті. Әке, қазір жұмыс жайлы сөйлесіп қажет жоқ. Денсаулықты ойлау керек. Қойшы, балам. Менің дәрім, ол менің жұмысым. Сондықтан қалай болды бәрін айта бер. Жәңгірмен таныстым. Нақты сөйлескен жоқпыз. Алда көре жатармыз. Деген менен сен одан сақ болды. Айтар, әрбір сөзіңді екшеп бәрі айты. Ондай адамдардан бәрін күтігі болады балам. Жақсы әке. Ешқандай келеңсіздіктер болмайды. Рас па? Сен менен әлденені жасырып тұрған сияқтысың ғой. Айкерімнің сүлгісін салдым. Тағы не салу керек? Айтпақшы балам, көлдірің айда? Көзілдіріңді алып кеш бар. Анашым, көзілдірікті қоя беріңіз. Тезірек болмышы. Балам, неге асықтырасың? Өткен жолы. Көзілдіріңді тастап кетіп едің ғой. Солай болып жүрмесін. Жаттықтырушы өз көзілдірігін саған беріп еді ғой. Мен де. Ой. Дәурен. Дәурен балам. Айгерімнің тынымсыз екенін білесің. Сондықтан бас көз болып жүр. Жарай ма? Анашым ғой, үлкен қыз ғой. Өз-өзіне қарай алады. Қарамаймын оған. Алтыным сол. Ол сенің қарындасың. Сондықтан сен қарайлап жүрің керек. Кемпір болған шығын ба? Иә. Анашым. Біз қашан атамызға барамыз? Кешке барамыз. Атамыз ауырып қалды ма? Иә, аталарыңа кішкене суық тиіп қалды. Сонымен жиналамыз. Жаттығуларыңа 20 минут қалды. Қазір кешігесіңдер, тез етпесіңдер. Ал, тұр, тұр, тұр. Бол, бол. Көзілдірің тастап кетпе. Айта бер, балам. Иә, Дана. Ермек, не болып жатыр, айтшы? Әкеміздің халі қалай? Бізде бәрі жақсы. Алаңдама. Палатасында отырмын. Әкем оянды ма? Әміржан аға не дейді? Әміржан аға ма? Әміржан аға бақытты ұзақ ғұмыр сүреді дейді. Алаңдамадан бізде бәрі жақсы. Екеуің бірдей ауруханада жатқанда мен қалай сабырлық сақтаймын? Әкеш, телефонды маған берші. Қазір, Дана. Дана, қызым, менде бәрі жақсы. Еш алаңдама. Өте қуаныштымын, әке. Тезірек сауығып кетіңіз. Жақсы, жақсы. Бәрі жақсы менде қазір. Немерелерім, ер жетіп отау тіккенше, мен сендердің қастарыңнан ешқайда кетпеймін.
Айтпақшы олар қайда? Телефонды берші. Періштелерінің дауысын естейін. Олар жаңа ғана жүзуге кетті. Кешке бәріміз келеміз сізге. А, жақсы, жақсы. Оны да кездескенше, қызым, дана жаным. А, Айко менен Дәукенді күтем. Міндетті дірде кешке келеміз, әке. Иә. Шаршадыңыз бәке? Мен бекен шақырайын ба? Жо-жо. Білесің бермек. Бар шаруаны сен өз қолың алатын күн туды. Не деп жатырсыз, әке? Өзім көріп отырғандай мен темірден жаратылған жан емеспін. Сондықтан көзімнің тірісінде сен басшылықты өз қолыңа алуың керек. Былай айту әлі ерте. Сіз ұзақ өмір сүресіз. Жәңгір, ауруханың жанында тұрмын. Саламат қисайып қалыпты. Білген бойынша жүрегіне бірдеңе болған сияқты. Жүрегі дейсің бе? Дәл уақытында болған екен. Ісіміз оңға басайын депті. Нұра, сен не айттысың? Істейім дегенің қайсысқан. Ештеңе істеме. Аңдуды да тоқтатпа. Жора, тек өзім білемге салушы бол. Ермек, сен біздің бизнесті бес саусағындай білесің. Сонан соң соңғы кездегі табыса келіп жүрген жобалардың бәрін ұсынған сен үшін. Сонда біздің компанияны сен басқармағанда кім басқаруы керек? Қашанғы бала бола бермексің. Сен өзіңе сенімдісің ғой. Сенімдімін. Бірақ тым асығып тұрған жоқпыз ба? Жоқ. Менің бұл туралы ойланғаныма көп болды. Тек мына жағдай шешім қабылдауға итермеледі. Әлгі заңгерге айт, құжаттар дайындасын. Сонан соң маған келсін. Жақсы. Әке. Ау. Мен Асхатпен сөйлестім. Сізді ауырып қалды дедім. Ол жақында келіп қалар. Әке. Жақсы. Кешке көрсеміз. Асхат, мен үйдемін. Айда жиналдым. Сапарға ма? Иә. Детройтқа ма?
Джон мен ұшасың ба? Детройт емес. Одан да алыс. Алыс? А, туған жерме десеңші. Асхат, сен түсіні сондай қиын? Әкем ауырып қалыпты. Инфаркт дейді. Оны қайдан білдім? Ермек хабарласты. Әкеңнің жүрегі ешқашан ауырмаушы еді ғой. Сені үйге қайтару үшін тапқан айласы шығар. Айда, аузыңа ие бол. Қазір өз ұлағым естейсің. Ермек, мен арғы күні болам. Күтіңдер. Дәлірек айтқанда ертең түнде. Тыңдашы аға, келудің қажет жоқ. Әкеміздің жағдайы жақсарды. Сен алаңдама жақсы. Ал сау. Бұл қалай болған сонда? Олар сені әлі күнге дейін бала санап, ойларына келгендерін істеп жүр. Соны да түсінбейсің бе? Көзіңді ашып қарасаңшы. Мен бәрібір билетті өткізбейін. Ой, өзің біл. Қалағаныңды істе. Мен шомылам. Мазаламыш. Міне, Дана, мына жерде құлап жатқанын көрдім. Шошығаным сондай, өзімнің қол аяғым дірілдеп құлап қала жаздадым. Гуля, сіз сондай тамаша жансыз. Оны құтқарып қалдыңыз. Егер мен ұялы телефонымды ұмытып қайтып келмегенімде, Дана, мен бұрын соңды олай телефонымды ешқашан ұмытқан емеспін. Шамасы, жасым ұлғайып, ұмытшақ бола бастаған шығармын. Сіздің телефон ұмытып кетуіңіздің өзі тегінен тегін емес. Мына ақ жүрегіңіз телефонды ұмыттырып, қайта келуге мәжбүрледі. Саламат ағаның аман есен болғанына сондай қуаныштымын. Дұрыс айтасыз. Ол кісінің сондай мықты жан екен. Сіз менен де жақсы білесіз ғой. Әрине білем. Дегенмен, ол кісіге жақсы күтім керек. Түсінем. Гуля, осы үйде қалғаныңыз абзал болар еді. Жақсы. Қанша керек болса, сонша күнге қалам. Көп рахмет. Жәңгір, сіздің көрегеніңізге таңым бар. Қалдың ұзаққа шаппайтын қалай білдіңіз? Мұнау не шай? Мараккан шайы. Сенің атың кім? Алтынай. Түсінбедім. Сен не, мені бірінші рет көріп тұрсың ба? Жоқ. А онда неге Мараккан шайын алып келесің? Кешіріңіз, қазір ауыстырып алып келем. Жәңгір, бұл мен қателігім. Кәдімгі шай алып келші. Отыр. Мен сені жіберген жоқпын. Маған ішінде тек қана шайдың жапырағы қалқып жүретін шай алып келді. Түсіндің ба? Бар. Саламат бұлай тез қисая салады деп ойламаппын. Мен өзім көмектессем ба деп жүредім. Енді түсінікті. Басқым. Сен бір жасқа келген еркексің. Бала құсап қайда бір болмайтын нәрсемен айналыспасаңшы. Мараккан шайын ішесің. Сандырақ бар. Жәңгір, не болсаңшы? Қыз енді бір қателескен екен. Кәдімдей қорқып кетті ғой. Түкіргенім бар менің ол қызға. Маған ең маңыздысы Саламат пен Ермектің келесі қадамы. Қайдам? Кешегіден кейін Ермек көне қоймас. Көнбесе, өзіміз көндіреміз.
тапқан жерім осы ма? Алаңдама, біз ешкімге керек емеспіз. Әкелдің ба? Е, алып келдім. Қане, көрсет. Есім дұрыс па? Не істеп тұрсын? Қалай қолдаттым? Жұмыс істеп Бұлай істеп жүрмін. Жарайды, қалжыңдадым. Бұл адамның жүйкесін зақымдайтын газ. Адам айтқысыз, азаппен қиналып өлу үшін бір рет қана ескесе жетіп жатыр. Мен, ұста. Сана бол. Кетсен. Кетсен құры. Сәлеметсіз бе? Амансың ба? Сізге қалай алғысымды жеткізерімді білмей тұрмын. Ермек, маған алғыс айтудың керегі жоқ. Ең бастысы саламат ағаның денсаулығы. Иә. Ал мынау, сіз жанымызда болғаныңыз үшін айтқан алғысымыз деп біліңіз. Рахмет, көп рахмет. Және, мінекеңіз. Мынау да маған ба? Иә. Бұларың не енді? Қалай? Қандай әдемі. Ұнады ма? Мұндай нәрсе намау мүмкін емес. Рахмет, көп рахмет. Жарайды. Енді қалай қазір жағдай? Көңілге жақсы ма? Бір қалыпты. Бүгін біз кешке балаларымызбен ауруханаға бара жатырмыз. Сіз де жүріңіз. Мен бе? Иә. Маған баруға бола ма? Әрине. Ол сізді көріп қуанып болады. Жақсы, рахмет көп. Жарайды, таба. Мен жатып кем алып алайын. Жарайды. Алтыным, түнімен ұйықтамадың. Мүмкін кішкене. Тынығы баларсың. Мен сен сүйем. Ермек, неге бұл сөзді жиі айтатын болғансың? Саған ұнамай ма? Неге? Ұнайды? Сенің алақаның анамдық сияқты. Ермек. Ермек, үстіңді шешіп дұрыстап жатшы. Болмайды. Кетуім керек. Айтпақшы, сен маған кездесуінің қалай болған айтпадың ғой. Кейін. Бүгінде кеш келесің ба? Жоқ. Бүгін ерте келемін. Онда біз сағат алдыда ауруханада боламыз. Сосын неде боламыз? Жақсы. Алдыларда мен де үйде боламын. Менің көзім кеткен жағдайда үйім мен бизнесінің бәріне Ермек пен оның жұбайы Дана еге болып болады. Дананы толыққанды мұрагерлер қатарына қосамыз ба? Әрине. Ол менің немерелерімнің анасы. Ал Асхатқа не қалдырасыз? Асхатқа? Кеңестік дәуірден бері келе жатқан ескі велосипед гаражда тұр. Оны соған қалдырам. Дәл солай деп жазайын ба? Дәл солай деп жаз. Ескі велосипед. Соны теуіп жүрсін. Әлде қалжыныңыз ба?
Әлгінде ғана ажал аузынан қалған адам әзілдей ме? Саламат Асанұлы, меніңше сіз мұрагерлік өсиет жазуға дайын емессіз. Өсиетке дайын болмасам, онда мен өлімге де дайын емеспін деген сөз. Қалай айттым, солай жаз. Ал жеке пікіріңді кейін айтарсың. Кешіріңіз. Тағы да сен бе? Сен жақсылықты түсінбейтін адам екенсің. Мүмкін сен шығарсың, жақсылықты білмейтін. Кеше не болды? Келдің, керекті ақпаратыңды алдың да кеттің. Наз, саған не керек? Саған айтатын әңгімем бар. Қадырып айтасың. Қадырып жүрм. Кешкі сағат 6-да үйде бол. Соғып шығам. Сонымен ба? Иә, бұл мәселені бір жолға да шешу керек. Сен ылғи да осылай айтасың. Соңында өзің қайта-қайта орала бересің. Мен саған бұны бірінші рет айтып тұрмын. Ештеңе етпейді. Сен жақында менің жанымда мәңгі қаласың. Тоқетері, кешкі сағат 6-да үйде бол. Достым, кеше қоштасуымыз онша жақсы болмады. Ештен кетпейді. Ермек, Жәңгір үшін кешірім сұрайын. Ол өзі үшін өзі кешірім сұрасын. Жәңгір өзі сондай адам. Бірақ бір жақсы келісім ұсынып жатыр. Тыңда тасқын. Мен ол жайлы әңгімелесуге нұршам жоқ. Әкем ауруханаға түсті. Не болып қалды? Жай әншейін. Аздап сырқаттанып қалды. Соғы тиген ба? Қазір тәуір. Онда мен де кіріп шығайын көңіл күйін сұрап. Жоқ, әуре болма. Әкем ауруханадан шыққан соң, бұл үш жайлы өзім нақты сөйлесе. Жәрет келістік. Ермек. Жақында мен бір үлкен істің біткен тойлайын деп жатыр. Жұбайыммен бірге біздікіне келді. Көреміз. Болды ма? Иә. Мұнда шаруаларым бар. Жарайды. Кете кірсін ақ. Бал татыған тәттілер менің. Ата. Ау, жаным. Суық жегіз балдыңыз ба? Енді солай десе де болады енді. Әлде сізге біре су шашты ма? Жоқ. Маған ешкім су шашқан жоқ. Солай жасау керек еді. Үстіне су құйып шыныққан адам ешқашан да ауырмайды. Солай ма? Иә. Әкем, қалыңыз қалай? Рахмет, қызым. Жақсымын. Олай, менің құтқарушым. Саған көп рахмет. Өле, сен болмасаң, мен де істер едім, а? О, не дегенің, Саламат аға, ең бастысы сіздің амандығыңыз. Жалпы көңілі күйіңізді көріп, қуанып тұрмын. Тезірек жазылып, игі келіңіз. Рахмет, рахмет. Ермек қайда? Ермек жұмыстарымен жүр. Сен... Оны көбірек қадағалаш. Тасқын дейтін мәлігі көп жаламасын. Иә, дұрыс айтасыз, әке. Мен оған күнде айтып жүрім. Енді одан да көбірек айтуға тұра келеді. Бірдеңе болып қалды ма? Ата, қараңыз, мен сізді салдым. Қана? Ой, қандай тамаша сөз өт. Айнатпай шапсың. Ой.
Оху, мына біздің үйіміз бе? Иә. Ой, сағындым үйімізді, иә. Тамаша сөйлет екен, сен маған осын бересің ба? Әрине, бұл сізге ғой. Маған ба? Ай, рахмет, ай, ай. Рахмет. Дана, сен уайымға салына берме, қызым. Бәрі ойдағыдай. Әрине, әкем. Бәрі жақсы болады. Ұнай ма сізге? Ұнайды. Мынау сен бе? Иә. Ал мынау мен. Ал сенсің, иә. Өз-өзімен күресіп ақ келем. Ақыры жеңіліп тұндым. Жай ғана жібере салшы. Жібердім. Талай жібердім. Бірақ мына жерім. Және мына жерім жібермейді. Не істе дейсің? Басқа не істе дейсің? Не істе дейсің? Сен мен түсінесің бе? Түсінбеймін. Маған отбасың бәріне қымбат. Мен саған бұны соңғы рет айтып тұрмын. Отбасың болмай қалса не істейсің? Не? Отбасың жоқ болып кетсе не істейсің? Мүмкін ғой. Мысалы, отбасын ұйықтап жатып оянбай қалуы мүмкін. Сен ұлысың. Сен емдеу қажет. Ермек тоқта! Ермек тоқта демесің ба? Жәңгір. Иә. Ол тағы сол деген жайға келді. Не айтуға болады? Ол үшін өте қуаныштымын. Шын айтасыз ба? Бұл бізге өте қолайлы. Наз бір керегімізге жарар. Жақсы. Болды. Бүгінгі жетеді. Үйіңе қайта бер. Ертең жалғастырамыз. Түсіндім. Кирға қашан барамыз? Кирға қашан барамыз дегенім ғой. Пышақ лақтыратын кир туралы айтып отырсың ба? Дәл өзі. Балам кешір, жұмыс бастан асып жатыр. Бұрынғы кездері жиі барып тұрушы едік. Демалыс күндері барсақ, қалай қарайсың? Келістік па?
Әкесі, біз келдік. Оппану, кімнің ханшайымы мұнау, а? Бәрін мен қайталып, өз жасалапты. Есін? Егер де сен бойығанда, бұл әдем шықпас. Не? Не дейді, әке? Кімнің қызы мұнау, а? Қалыстады. Әкесінің қызы ой, а? Да, осы жақында күннің асына күнделікті қыздығып жататын боласындар әлі. Қап-қара боп. Қайда барамыз? Сол күн тезірек келсек, не бізге, қызым, а? Әмина? Ал рұқсат болса, кешіріміз десе. Кеттік бе? Кеттік бе? Соңғы кезде тамақ жемейтін болсың ғой. Толып кетем деп қорқасың ба? Иә, мен модель боламын ғой. Ал сені балмұздақ семіртетін білесің ба? Мен тойдың тұрайын. Сабақ оқу керек. Ол ойналға бара жатыр. Қайдағы сабақ? Майка! Сатқан. Балам, сабағыңды оқып ал. Сонын соң ойнайсың. Жарайды. Айтпақшы, әкем хабарласты ма? Қашан келеді? Келіп қалатын шығар. Жарайды. Әкем! Әкем ба? Алло? Сәлеметсіз бе. Сізге полиция учаскесінен капитан Қарбаев хабарласып тұр. Иә. Не болды? Ермек Саламатұлына сіз кім болып келесіз? Мен әйелімін. Тыныштық па? Сіз уайымдамаңыз, бірақ орталық ауруханаға келуіңізді сұраймыз. Маған не болған айтыңызшы? Әуелі келіңіз, сосын түсіндіріп айтамыз. Анашым бәрі дұрыс па?